Bugün kurmetli telekörermenler eferde İman Nuru bağdarlaması. Bugün Kazakstan Respublikası'nın tavelsizlik günü merekesi. Әрине, әлбетте біздің бағдарламамызда осы тақырыпқа арналады. Отанды сүйу иманнан. Ал біздің сауалдарымызға жауап беретін Мәшһүр Жүсіп мешітінің бас имамы Жолдас Қоспағұлы. Жолдас Қоспағұлы, мына сауалға ең бірінші сауалға жауап беріп кетсеңіз, жалпы бізде отанды сүйу иманнан деп айтылып жатады. Müslüman adam için otan ұғымы қандай деңгейде болу керек? Енді ең бірінші біз әлемдердің Раббысы болған Алла Тағалаға шексіз мақтау айтамыз, сүйікті болған пайғамбарымыз салауат айтамыз. Müslüman adam баласы ол қандай адам? Ең бірінші бұл бізде мынандай ұғым бар, ислам бар, иман бар. İslam деген бұл дін, иман деген бұл сенім. Яғни бұл екеуі қосылған кезде сонда не пайда болады? Былай айтқанда бір толықты адам баласы осы екі нәрсеге İman keltiretin bolsa, senetin bolsa, jüregine kirgizetin bolsa, demek ol toluk musulman boladı. Endi osının içinde ärine adam balasını endi Allah Taala Kur'an-Kerim'de bizge bayandaydı. Ya yuhannas inna halaknakum min zekerin unsa ve ce'alnakum şu'uban ve kabailen lit'arafu dedi. O adam baldardı, o adam baldara biz senderde bir erkek pen neden bir ayelden jarattık. Yani adam men Havva anamızdan bizde senderde jarattık. Yani biz senderde ulttarga, ruhlarga, halktarga bölüp tastadık dedi. Ne üçün? Ütken bir-birlerinde tanu üçün dedi. Demek adam balasının en birinci Müslümanın ұғымында bu biz әрине ең бірінші Алланың құлымыз, Алланың пендесіміз, екінші Мұхаммедтің үмбетіміз, үшіншіден біз әрине былай айтқанда біз араб боп туылған жоқпыз, біз басқа бір ұлт боп туылған жоқпыз. Алла Тағала бізді қазақ етіп жаратты. Демек, адам баласының осы ұлтына, жеріне, былай айтқанда шаңырағына, отбасына тәуелді болудығы бұл не? Былай айтқанда дінімізде оған ешқандай бір қарсылығы жоқ. Керісінше оны не қылады? Біздің дініміз қолдайды, қуаттайды. Бірақ бұл жерде әрине бір нәрсе біз ескеруіміз керек. Қандай ескеретін нәрсе? Бұл әрине соқыр, былай айтқанда махаббат болмау керек. Яғни бұл дегені адам баласы әрбір нәрсені жасаған кезде, біздің ислам дінінде намаз оқыған кезде, ораза ұстаған кезде соқыр, былай айтқанда ереулік болмайды. Керісінше қандай болу керек? Бәрі шын махаббаттан, шын көңілден ол шыға білу керек. Солардың ішінде әрине жоғарыда айтылған сияқты біздің мысалы деп осы енді Алла Тағала бізді осы қазақ етіп жаратты ма, халықтарға бөлді ма, тайпаларға, руларға, ұлттарға бөлді ма? Демек, енді біздер өзіміздің былай айтқанда салт-дәстүрімізді, өзіміздің кім екендігіміздің, өзіміздің тілімізді, дінімізді, ділімізді, дәстүрімізді, салтымызды біз әрқашан әркезде сақтап жүруіміз керек. Сондықтан да осы тіл мәселесі болған кезде, дін мәселесі болған кезде, діл деген кезде, салт-дәстүр деген кезде, жер деген кезде, шаңырақ деген кезде, отбасы деген кезде, әрине біздер оның бәрін қандай шеңберінде жинаймыз? Бұл отан туралы. Бұл осының бәрі нәрсе отанның несіне астына жиналады. Яғни бұл осы ұғымда отанның шеңберіне не қылмайды, шығып кетпейді. Сондықтан да бұл отандың, отан деген ұғымынан шығып кетпеген соң біз әрқашан кезде адам баласы отанын сүю керек. Яғни сіздер білесіздер, енді кейбіреулер айтады, мысалы отанды сүй иманнан деген сөз бар. Кейбіреулер айтады, бұл Мұхаммед пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саламның сөзі дейді. Ал енді кейбір көп ғалымдар не дейді? Бұл ғалымдардың айтқан сөзі. Бірақ бұл айтқан сөз, отанды сүй иманнан деген айтқан сөз, бұл Құранға немесе хадиске бұл қарсы шықпайды. Керісінше бұны қолдайды, қуаттайды. Бірақ жоғарыда айтылған секілді сақтанатын нәрсе соқыр махаббат болмау керек, соқыр былай айтқанда отанды сүйгіш деген нәрсе болмау керек. Адам баласы отанды сүйді ма, ол ең бірінші өзінің дінін, иманын, исламды және әрине өзінің тілін, өзінің салт-дәстүрін ол жақсы көру керек, сыйлау керек және оған міндетті түрде ол махаббат қою керек. Сондықтан да отанды сүй иманнан деген кезде адам баласы, отанды сүйетін адам баласы ол қандай болады дейсек, мысалы деп ол мұсылманға ол тек қана өзінің оң пайдасын береді. Өйткені өзінің жерін, өзінің шаңырағын, өзінің отбасын жақсы көрген кісі ешқашан еш уақытқа
Еш уақытта ол біреуге жамандық жасамайды, біреуге қастандық істемейді, біреуге қатыгездік не қылмайды, былай айтқанда қатыгездікке жақын болмайды. Керісінше, ол әрқашан әркезде жүрегімен болсын, жанымен болсын, тәнімен болсын, Алламен бірге болады. Алламен бірге болды ма, Алла Тағала міндетті түрде оны қолдайды, қуаттайды және дәрежесін өсіреді. Сондықтан да мұсылмандыққа отанды сүю қандай деңгейде дейтін болатын болсақ, ол әрине айтамыз, орны ерекше, орны зор. Және ол жоғары. Енді жаңа өзіңіз жолдас қоспаға айтып кеттіңіз, жалпы патриот болу керек дедіңіз, діндегі адам мұсылман патриот, елінің патриоты. Жалпы елінің патриоты болу деген дінімізде қандай көрініспен байқалады? Діндегі болған патриотизм ол қалай болу керек, иә? Мысалы дек, мына пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның айтқан сөзі бар. Яғни сендер мысалы дек, біреу арапқа немесе арабтан тыс болған басқа бір ұлт Ajami дейді да мысалы деген, яғни араб емес бөтен болған бір ұлт арабқа немесе арабтың бөтен болған бір ұлтқа артықшылығы жоқ дейді, айырмашылығы жоқ дейді да, яғни барлықтарың Құдайдың алдында бірдейсіңдер дейді. Яғни бірдей деген кезде немен бірдейміз? Ең бірінші адам баласының былай айтқанда тақуалығы, оның былай айтқанда істеп жатқан жақсылығы, құлшылығы, артықшылығы Құдайдың алдында бәріміз бізде бірдейміз. Яғни пенделер Құдайдың алдында бірдей болады. Сен байсың ба, кедейсің ба, Алла Тағала сенің ұлтыңа мысалы деп басқа бір нәрсеге қарамайды. Бірақ Алла Тағала неге қарайды? Ең бірінші тақуалыққа қарайды дейді. Тақуалық деген не? Тақуалық деген адам баласы жаны мен тәні мен былай айтқанда не Алланың разылығын алуға тырысу болып табылады. Яғни діндегі патриотизм деген ұғым ол әрине бұл қазір уақытта мына кейбір жат ағымдардың айтып отырғаны мысалы деп ұлт деген болмау керек, мысалы деп мынау мемлекет деген болмау керек, яғни бізде ұлтымыз ол мұсылман, біздің мемлекетіміз ол ислам халифаты болу керек деген ұғымдарды айтып не қылады, бізге сондай нәрселер кіргізгісі келеді. Немесе айтады мысалы мына ұлт дейді, ол мұсылмандарды бөліп жатыр, мына мемлекеттер мұсылмандарды айырып тастады, біздер бәріміз бірігуіміз керек, үйтуіміз керек, бүйтуіміз керек. Иә, әрине біз әрқашан әркезде мұсылмандармен біргеміз, түріктес халықтас бола ма, мұсылмандар бола ма, біз әрқашан әркезде жанымызбен біз олармен біргеміз, дұға етеміз, жақсылық тілейміз, Алла Тағаладан жеңілдікті сұраймыз. Бірақ бұл жерде әрине Алла Тағала енді бізді осына ұлттан жаратты ма, осы жерде осы мекенде Алла Тағаланың өзінің қалаған мекенде біз тіршілік етіп жатырмыз ба, демек адам баласы осының жеріне, осы жерге, отбасына, өзінің халқына, өзінің ұлтына ол адал болу керек. Яғни патриотизм деген біздің діндегі ең бірінші болған ерекшелік ол қандай? Адал болу. Адал болу. Әрқашан әркезде адал болу. Мысалы деп, мұсылман адам баласы адал болады. Ең бірінші кіммен адал болады? Ол Құдайға адал болады. Яғни Аллаға деген адалшылық, адалдық неде көрінеді? Яғни ол әрқашан әркезде бір құлшылық еткен кезде, тіршілікте болсын, ең бірінші де ең соңғы Алланың разылығын алуға тырысады. Алла Тағаланың не былай айтқанда мейірбандығын не мейірбандығына бөлуіне ол әрекет етеді. Әрқашан әркезде қандай ол жағдай болып жатпасын, ол тек қана соны ойланады, соған әрекет етеді, сонымен болудыққа не қылады, ол тырысады да. Сондықтан да бұл жерде патриот деген, ислам діні деген, мұсылманның патриотының ең бірінші бұл әрине адал болады. Яғни ең бірінші өзінің Алла Тағаламен адал болады, дінімен адал болады, иманымен адал болады. Сонымен бірге қатар әрине өзінің жеріне, өзінің ұлтына, өзінің халқына және мекендеп жатқан орнына ол адал болады. Яғни бұл дегені адал, яғни адалдықтан басқа мысалы деген ең бірінші адалдық болады, имандылық болады. Оның мысалы деген несі жақсылық істеудегі бұл бәрі нәрсе көрінеді. Яғни елінің патриоты деген ол әрқашан кезде елдің бірлігін сұрайды. Мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, сіздер білесіздер, бір күні дұға етті. Дұға еткен кезде Аллахумма барик лана фи шамина, Аллахумма барик лана фи яманина деді. Алла Тағала біздің Шам еліне және біздің Йемен еліне береке бер деді. Қасындағы отырған кісі айтты, уа фи нәждина деді. Нәж деген жеріне деді, сұраңызшы деді. Пайғамбарымыз үндемеді. Екінші рет дәл солай айтты, үшінші рет дәл солай айтты. Ана кісі үш рет болса сол айтты, Нәжд еліне дұға етіңізші. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ана кісіге не деді, сенің Нәжд болған жеріңе шайтанның мүйізі шығады деді да, сондықтан ол жерге мен дұға етпеймін деді. Яғни бұл дегені береке тілеу, өзіңнің жеріңе, өзіңнің отаныңа Алла Тағаладан шынайы береке тілеу. Мысалы өйткені сен адал адам, адам адал болған өзінің ұлтына, халқына және ең маңыздысы өзінің жеріне адал болған адам әрқашан әркезде еліне
А мне кылады береке тилейди. Береке деген эмне? Береке деген бирлик, ынтымак, татулык, жаксылык, сәттилик, аманчылык, каупсуздук. Мисалы деген мунун баары осы берекеге келет. Өйткени мисалы деген элиң тыныч болатын болса, сенин мисалы деген экономикаң да дамыйды, алхамдулла. Халыктын да алхамдулла ахваты көтөрүлөт. Жана не баарлык жаксылыктар болот. Сондан да патриот деген адам баласы эң биринчи адал болот Аллага, өзүнүн жерине, отанына. Сону менен катар ол не кылат? Бул айтканда ар качан кезде элинин камын ойлоп жүрөт. Халкына осы жерде өмір сүріп жатқан адамдарға жақсылық істеудікке тырысады. Неге еткені, адам баласы әрқашан әркезде Алланың разылығына алатын адам баласы оны ғылады, күш жігерін осы сауап болған жұмыстарға істейді. Пайғамбарымыздың басқа бір хадисі бар, мысалы бір хадисті айтады. Адамдардың ең жақсысы кім деген кезде пайғамбарымыз айтады, адамдардың ең жақсысы басқа адамдарға пайда беретін адам дейді. Яны бул дегени, мисалы деп, эң жакшы адам болом дейтин болса, болатын болса, башкаларга сиз пайда тийгизүүңүз керек. Яны сен анын ултуна, динине карамайсын. Я муктаж ба, кыйналып жатырма, сен колдон келгенге чейин сен оган жакшылык истеудүккө не кыласын, тырысасын, аракет этесин. Неге айткени, Алла көрүп тур, Алла Таала билип турду. Сондан да элинин нагыз болгон мусулман патриоту ар качан ар кезде кулчулукта болсун, тиричиликте болсун, жаны мен тани мен о не кылады? Элине, халкына, отанына, жерине, шаңырагына жана жалпы адамзатка ол жаксылык каалайды. Жақсылықты тілейді, жақсылыққа әрекет етеді. Міне сол кезде Алла Тағала міндетті түрде дәрежесін көтереді. Жалпы дінімізде басқа мемлекеттің меншігіне қол сұғу, басқа мемлекетке соғыс ашу, қан төгіс жасау қаншалықты құпталады және оның қандай да бір ережелері, тәртіптері бар ма? Біздің ислам дініміз, мына сіздер білесіздер, ішкімі құпия емес, джихад деген нәрсе бар. Джихад деген не? Джихад деген бұл адам баласы екі джихад болады. Негізгі болған мағынасы джихадтың бұл күресу. Талпыну, әрекет ету, тырысу. Және бір мағынасы бар, соғыс деген. Бұны біз жоққа шығармаймыз. Өйткені Алла Тағала Құран-Кәрімде осы джихадын, джахид деген сөзін, джахидун деген кезде осы екі мағынасын қамтиды. Бірақ мұсылман үшін ең үлкен болған джихад, біз әрине адам баласы өзінің нәпсімен күресу. Яғни нәпсіне еріп кетпеу. Нәпсін реттеу, өйткені бұл адам баласы егер өзінің нәпсін реттейтін болса, ондай болса, Құдай қаласа ол үлкен жеңіске жеткен болып табылады. Ал енді әрине мынау джихад, соғысу деген мағынасында қарайтын болсақ, бұл жерде біздер бір нәрсені түсінуіміз керек. Біздің джихадымыз көбінше, мысалы деп, мына осы уақытқа шейін ислам дінін көбінше осы немен айналдырды, немен салыстырып отырды. Осы соғыспен салыстырып отырды. Мысалы бір жерде жарылыс болса, бір нәрсе болса, вот исламс кесілет. Өйткені ислам деген ұғымы олар салыстырды. Ол терроризм, ол экстремизм, ол радикализм деген сияқты. Сондай сөздерге не ислам дініне кіргізді. Вот мұсылмандар кінәлі, вот ислам діні кінәлі, Құран кінәлі, Мұхаммед кінәлі деген сияқты, астағфирулла. Сондай сөздерді не таратып жүрді. Қазір уақытта бізге қарайтын болсақ, мына экстремизм, терроризм, радикализмдің мағыналарын қараған кезде ол ұлтқа, ол дінге ол қаралмайды. Ол қай жерден болмасын, Құдай сақтасын, адамның өзінің бір былай айтқанда не бір адасып кеткен кезде немесе біреуге өзінің былай айтқанда қастандығын істемекші болған кезде сондай ұғымдар пайда болады да. Сондықтан да біздің джихадтағы болған ұғым ең бірінші ол қандай? Ол орысшалап айтқан оборонительный дейді ғой. Яғни ол не қылу? Өзіңнің еліңді, өзіңнің отаныңды ол сақтап қалу. Яғни бұл айтқан қорғау. Яғни біздің джихад деген ұғымы бұл басқыншылық емес, керісінше қандай? Былай айтқанда қорғау. Егер мысалы деп біздің елге Құдай сақтасын, мысалы деп немесе басқа бір елге, мысалы сырттан жау келе жатыр, шабуыл жасап жатыр, жеріңді алмақшы, отаныңды бұзбақшы, мысалы деп шаңырағыңды не былай айтқанда талан тараж етпекші, ондай болса сен не қыласың? Отаныңды, жеріңді қорғауға сен міндеттісің. Сен оған не қылуың керек? Сен оған дайын болуың керек және сен оған не қыласың? Күш жігеріңді жұмсайсың. Егер сен сондай соғыста отаныңды қорғап мысалы деге дүниеден өтетін болсаң, ондай біздің дінде сен кім болып табыласың? Шахид болып табыласың. Яғни шахид деген кім? Алла разылығы үшін өзің жанын не қылған пида еткен кісі. Өйткені оның мақсаты Алланың разылығы болды, бірақ себепші отаны болды, жері болды, отбасы болды деген сияқты. Сондай нәрсе не болды? Оған себепші болды да. Сондықтан да бұл жерде мысалы деге біздер әрине
Bizler bir nesene tüsünür nesemiz, bu yerde mana baskınçılık bolmau kerek adam balasında. Ötkeni biz 21-ci ғасырда ömür sürüp jatırmız ba, damıgan ғасырдамыз ба? Demek, memleketler bolsın, әрине енді дин жағынан қараған кезде адам баласы неге шақыру керек? Ең бірінші бірлікке шақыру керек, татулыққа шақыру керек, жақсылыққа шақыру керек. Барлық нәрсені шешуге болады. Ол күш мысалы деген анау, осы ислам дінін жамандайтындар да мысалы ислам дініне кіргізгісі келеді. Вот Мұхаммед ол басқыншылықпен жасалды, біреулерді басып алды, ондай болған жоқ. Ол қандай болды? Ол ең бірінші қорғану болды. Мұсылмандарға тиіспеу керек. Иә, ол біздер мысалы деген, былай айтқанда не? Ислам дініміз бізді жақсылыққа шақырады, жамандықтан қайтарады да. Сонда да демократия ма? Ол демократияның мағынасы да, сөзі де бір-біріне сәйкес келу керек та. Сонда ондай басқыншылықпен шұғылдану, басқыншылыққа жасау бұл әрине де әр бір адам баласы өзі Құдайдың алдында жауап береді. Алла Тағала көруші, Алла Тағала білуші, әрине ислам діні оны аса қатты қуаттамайды, құптамайды. Керісінше не қылу керек? Қолдан келгенге шейін, былай айтқанда тату өмір сүруге, тату болуға тырысу керек. Ол джихад деген мысалы деген, мына біздің көп кейбір бауырларымыз Сирияға кетті кезінде білесіздер. Джихадқа барам, ана жерде ислам мемлекеті, үйтеміз, бүйтеміз. Ол не емес қой? Ол джихад деген ол өзіңнің отаныңды, жеріңді қорғау болып табылады. Сондықтан да біз соған иншалла дайын болуымыз керек. Бірақ біз ешқашан еш уақытқа бір мемлекетті басып алудыққа немесе бір ұлтты кемсітуге, оған мысалы деген несіне салт дәстүріне қарсы шығып құртам, жоям деген мақсат Құдай сақтасын ондай болмау керек та. Ол адамды жамандық қалып барады. Ол біздің ислам дінінің бойынша ол тыйым салынады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам басқа ұлттың дін өкілдеріне, басқа ұлттың кісілеріне ешқашан еш уақытта не қылған жоқ, оларға зұлымдық жасаған жоқ, оларға басқыншылық жасаған жоқ, оларға зорлық, зомбылық жасаған жоқ. Сондықтан да сондай нәрсені ескеруіміз керек. Бүгін Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні мерекесі, жалпы сіз үшін тәуелсіздік ұғымы қандай ұғым береді және телекөрермендерді осы мерекемен құттықтап өтсеңіз? Тәуелсіздік деген ұғымы бұл қасиетті ұғым. Неге? Өйткені бәріміз білеміз, міне көріп отырмыз. Тәуелсіздіктің арқасында алхамдулилля біз Аллаға сансыз мақтау айтамыз керек. Алланың бізге берген бір үлкен нығметі. Бұл тәуелсіздік Құдайдың бізге берген ең үлкен нығметі. Біз соған шүкір деуіміз керек, тауба деуіміз керек. Тәуелсіздік бізге көп жақсылық берді. Біз оны ешқашан ұмытпауымыз керек. Ең бірінші, әрине ол өзіміздің отанымыз тәуелсіз болды. Отан тәуелсіз болды ма? Демек біздің даму болсын, барлық жақтама болсын, тіл болсын, дін болсын, діл болсын, дәстүр болсын, салт болсын, алхамдулилля бізге қайтып келді, оралып келді. Біз қайтадан соларды жандандырып, қазір уақытта соларды істеп жатырмыз. Сондықтан да ол тәуелсіздік мысалы мен үшін не дейтін болатын болсақ, бұл үлкен Құдайдың берген нығметі деп мен санаймын. Өйткені мен де мысалы деп осы ең соңғы уақыттарда мына Кеңес одағының патрамасынан бұрын сол кезде өмір сүрдік, соның шет жағасын көрдік. Кезінде октябренок деген, пионер деген, комсомол деген сондай ұғымдарды біздер көрдік, сол жерде болдық. Ол жердегі енді мысалы деп болған нәрселер мен қазіргі мысалы жағдайларды қарайтын болсақ, әрине жер мен аспанда. Сондықтан да тәуелсіздік бізге көп жақсылықтарды берді. Осы тәуелсіздік қадірін біздер біле білуіміз керек, бұны түсіне білуіміз керек. Өйткені тәуелсіздік байсалды ел болдық па? Алхамдулилля, барлық нәрсе әрине 30 жылда енді біреуге ұнайды, біреуге ұнамайды, көп адамдар бар, сынайды, не қылады, енді әркім өзі біледі. Бірақ мен үшін ойлаймын, ол Алла Тағала Құран Кәрімде айтады, бар нәрсеге шүкір етіңдер дейді. Бар нәрсеге шүкір етіп, жақсылыққа біздер ұмтылуымыз керек. Иә, ол күмәнсіз бар нәрсеге шүкір ет, жақсылыққа ұмтыл, әрекет ет. Біздің тілмен айтқан кезде адам баласы әрқашан кезде оптимист болу керек те. Сондықтан да мына келе жатқан, болып жатқан тәуелсіздік күніміз құтты болсын, берекелі болсын. Сонымен бірге әрине осы тәуелсіздікке себепші болған біздің батырларды, ағаларымызды, апаларымызды, бауыр қарындастарымызды біз есімізден шығармауымыз керек. Әрқашан әркезде олар осы елім үшін, отаным үшін деп былай айтқанда шахид болған біздің былай айтқанда ағаларымыздың, апаларымыздың жатқан жерлері жәннаттан болсын иншалла. Ал енді тәуелсіздік күні құтты болсын, әрбір шаңыраққа береке тілейміз, бірлік болсын, ынтымақ болсын, татулық болсын. Ең маңыздысы елімізде тек қана жақсылық болсын. Өйткені жақсылық болған жерде Алланың нұры болады, жақсылығы болады. Сондықтан да біз соған әрекет етуіміз керек, не соған әрекет ету керек, тырысу керек, және соған адам өзінің күш жігерін жұмсау керек.
Жолдас Қоспағұлы, біздің бүгінгі бағдарламамыздың сауалдарына тұшымды жауап бергеніңіз үшін сізге алла разы болсын. Ал құрметті телекөрермендер, біз сіздермен бағдарламаның келесі шығарылымына дейін қоштасамыз. Сұхбатты жүргізген Роза Жомартқызы, бүгінгі тәуелсіздік мерекесі барлықтарыңызға құтты болсын. Келесі көріскенше аман сау болайық.